сәлем достар, сіздерге қайта қауышқан мен Айжан. Бүгінгі видеомызды бастамас бұрын менің арнама тіркелуді ұмытпа, мен күтем. Тіркелдің бе, жарайсың, біздің отбасымыздың бір мүшесі атандың. Бүгінгі видеоны мен өзімнің көрермендерінің сұрауы бойынша түсірдім, яғни мен стористерімді қалай әрлеймін, немесе қандай приложенияларымды қолданатыным туралы айтатын боламын. Егер де саған қызықты болса, онда осы видеоны жалғастырып соңына дейін көр. Барлықтарыңыз білетініңіздей, мен YouTube арнаммен қоса Instagram парақшамды өте белсенді жүргізіп жүремін, яғни күн сайын видеолар, фотолар, посттар салып отырамын. Барынша пайдалы видеолар түсіруге тырысамын. Ол жаққа да менің аккаунтым тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де мен күн сайын өзімен тіркелушілермен, стористермен бөлісіп отырамын, яғни күн сайын сабақта болған қызықты оқиғаларыммен немесе басқа да заттармен бөлісіп отырамын. Және де маған сол стористерді өте әдемі қылып салғанды ұнайды, себебі не дегенмен мен блогер болғандықтан мен өзімнің историяларым әдемі болғанын қалаймын. Сондықтан да мен түрлі лайфхактармен қолданамын, әртүрлі приложениялармен, және де Инстаграмның өзінде бір лайфхактармен. Егер де саған қызықты болса, және де осы видео пайдалы болады деп ойласаң, арада көріңіздер менімен бірге. Менің сіздермен бөлісетін алғашқы приложением Storylab деп аталады. Менің жиі қолданатын бағдарламамның бірі. Бұл приложение арқылы стористерде дайын шаблондар тұрады, яғни сол шаблондардың үстіне жай ғана фотоңызды немесе видеоңызды қойсаңыз болады, солай сақтап историяларыңызға салсаңыз, дайын стористер шығады. Сонымен қоса бұл приложенияда артқы фондарды, бэкграундтарды жасауға болады, және де рамкалар қоюға болады, немесе полароидный рамкалар сияқтысында істеуге болады. Жеке өзіме осы приложение қатты ұнайды, себебі ол оңай жасалынған, оны түсіну де оңай, бірақ бір ғана минусы бар, ол интернетсіз жасамайды. Storyart деп аталады. Бұл да Storylabқа қатты ұқсайды. Ішіндегі фильтрлары, рамкілерде ұқсас, бірақ Storyartта шаблондар көбірек, және де Storyarttағы шаблондар әдемірек, шынымен де. Енді Storylabқа қарағанда Storyart ол интернетсіз жұмыс жасай береді, және кейбір шаблондарды өзіңізге сақтап алуға болады. Менің ойымша ол сториске таптырмас приложение. Ішінде шаблондардың түрлері өте көп, өзіңізге ұнайтынын таңдап алуға болады. Менің алдыңғы видеоларымда осындай обработка туралы мен Snow бағдарламасы туралы айтқан болатын, бірақ өкінішке орай ол видео өте аз қаралым жинады, және де көбісіне ол ұнамады, не екенін білмеймін. Оны да көпшілігі сұрады, бірақ ешкім қарағысы келген жоқ. Осы видеода сол туралы айтқым келеді, себебі мен историяға салатын көпшілік фотоларымды сол Snowмен редактировать етемін. Ол жердегі фильтрлар маған өте қатты ұнайды. Сол Snow бағдарламасын мен тек сол фильтрлар үшін ғана қолданамын. Әсіресе историяға салатын суреттерге күшті келеді. Мысалға, егер де сіз ондай фотопленка сияқтысында суреттерді жасауға болады, сондай фильтрлары бар. Одан да бөлек ашық, сондай жарқын түстегі фотоларды да жасауға болады, және де ол жақтарда сондай корейский стилдегі фотоларды обработка жасауға болады. Көбіне розовый, сары, ашық, қызғылт сондай түстегі обработкалар жасауға болады. Осыған дейінгі ұсынған менің 3 приложениям сіздерге ұнамаса, немесе сіздер приложениялармен басты қатырып солай жасағыңыз келмесе, онда ол өте оңай жолы, ол қарапайым ғана Инстаграмның өзінің маскалары. Қазіргі таңда өте көп блогерлер өздерінің сондай маска фильтрлерін, пресеттерін, сондай селфиларға арнаған маскаларын шығарып жатыр. Оларды бар болғаны сол адамға тіркелсеңіз, немесе солардың маскаларын өзіңізге сақтап алсаңыз, сол сіздің историядағы камераңызда шығып тұрады. Мен көптеген фильтрлар, пресеттермен қолданамын. Көбіне олар мысалға фото пленка сияқты қылып түсіретін, көпшілік мен историяларына сұрайтын, осыны қалай жасайсың деп.
қысқа болғанымен өте пайдалы болды деген ойдамын. Себебі мен өзімнің осындай ютубта осындай тақырыптағы видеоларды іздеген кезде пайдалы информативті болатын бірде-бір видео таппадым, шынымды айтсам. Маған пайдалы приложениялар туралы лайфхактармен бөлісетін ешбір блогерді видеосын көрген жоқпын мен әлі де. Сондықтан да менің видеом сіздерге пайдалы болады деген ойдамын. Егер де саған менің осы видеом ұнаса, менің инстаграмға тіркелуді ұмытпа, себебі айтқанымдай барлық қызықтар менің осы инстаграм парақшамда болады. Осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар, және де менің арнама тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған мен Месейжан KZ, және де осындай өте көп қызықты видеолар көп шықсын десеңіздер, барынша белсенділік танытып жүріңіздер. Сау болыңыздар!